Барлықтарыңызға сәлем, құрметті достар. Мен сіздермен Берік Ермұханов. Бүгінгі тақырып өзің үшін қалай сабақ оқуға болады. Бұл медик студенттер үшін өте актуальный тақырып. Осы тақырыпты бүгін мен сіздерге өзі үшін для себя сабақ оқып жүрген адам ретінде жауап беретін боламын. Қараңыз достар, мен қазір резидентураға студенттер дайындаймын. 7-ші курстың студенттерін резидентураға түсуге дайындаймын, базалық сабақтарды үйрету арқылы. Маған келген студенттердің көбісінен байқағаным, олардың GPA-лары нормально, бірақ та база жоқ, суть жоқ. Өкінішке орай медицинаның қарапайым базовый ақпараттары түсінбегеннен кейін мен оларға үйретемін. Физиологиядан бастап деген сияқты да. Осыдан көрген ойым, бізде көбісі баға үшін оқиды да. Әрине өзі үшін оқитындар бар, бірақ өте аз. Ал баға үшін оқитындардың саны бәрібір көп. Енді мен сіздерге бұл тақырыпты тереңнен ашу үшін ақша мысалымен келтіргім келіп отыр. Формуласын келтірсем, ана тақырыпты түсіну оңай болады. Қараңыздар, не үшін біздің қоғамда көбісі кедей? Өте көп адам финансовый жағдай төмен біздің қоғамда, Қазақстан қоғамда. Не үшін деп мен ойланып қарадым да, мысалы, обычно да қарапайым таксиге отырған кезде байқайсың, бізде көбісі Яндекске отырып алған. Просто Яндексте таксовать етіп ақша тапқысы келеді. Таксисттермен отырып сөйлескен кезде мынаны байқаймын. Не үшін жұмыс жасап жатсыз десем, ақша табу үшін жұмыс жасап жатырмын. Цель ақша табу. Бұл ғана, цель ақша табу. Енді қараңыздар, ақша қандай кезде келеді? Оның формуласы бар да, оның келу формуласы бар, оны түсінуіміз керек біз. Көбісі түсінбейді осыны. Ақша қандай кезде берекелі и көп болып келеді сізге. Ақша көп болып келу үшін, берекелі болып келу үшін сізге, сіз бұл әлемге бір құндылық беруіңіз керек. Құндылық деген вау деген тема емес. Құндылық деген қарапайым зат. Мысалы, парикмахер. Адамдар, мысалы, мен шашымды алып береді, өйсті күшті ғой. Мен мынандай шығып отқан шашымды алып әдемілеп бердім, мен риза болдым. Маған бір құндылық бере алды ма? Иә. Мен мысалы өзімнің шаштаразым жұмыстан шығып кетеді алдым. Біртүрлі болып қалдым да, қайда барамын мен деген сияқты. Қайдан жұмысқа келді? Вот құндылық беріп жатыр себебі. Ол жоқ болып кетсе, ол құндылық болмайды. Стоматолог, тісің ауырып жатыр, кариес болып. Бардың, емдеп берді. Дұрыс па? Вот құндылық па? Құндылық. Әртүрлі құндылық түрлері бар. Мысалы, нейрохирург мидың операциясын жасайды, қалай құндылық беріп жатыр әлемге. Көше сыпырушы қалай құндылық беріп жатыр, біз жүрген кезде приятно болып тұрады. Әрине оның өзіне ақысын алады. Әрине бұл жерде айлық табыстары әртүрлі болуы мүмкін, беріп жатқан құндылығына сай. Себебі сен қаншалықты көп құндылық бере алсаң, бұл қоғамға, адамдарға, сен соншалықты көп табыс ала аласың. Формула осылай. Бізде өкінішке орай көбісінің целі, мақсаты тек қана ақшаға бағытталғаннан кейін ол жерде береке де болмайды, ол ақша жетпейді айдан айға, сөйтіп жүре береді, кедейленіп. Ал ақша дегеннің негізгі сути оның, ол бонус еді ғой. Сен бұл әлемге құндылық берсең, ол бонус ретінде берілетін зат еді негізі. Дұрыс па? Жаңағы формулаға салатын болсақ. Біздің фокусымыз тек қана сол бонусқа кетіп қалғаннан кейін де бізде үлкен табыс болмайды, и адамдар кедейленіп кете береді. Өмір бақи. Енді қараңыз, бағамен салыстырайық. Универде мынандай бір хитрість бар, студенттер арасында көп кездесетін жағдай. Сабақ басталады, апай, енді әрине бір қатал апайлар бар, но байқамайтын апайлар бар, оқытушылар. Сабақ басталады, өз бір группада активный адамдар бар, апай мен айтайыншы деп басын айтып тастайды сабақтың. Бұл басында өзінің нормальный бағасын алып алады, тақылдап айтып беріп, соны қарай жоқ, басқа студенттерге қатысады. Ең қиын жақтары басқа студенттерге алып қояды. И сөйтіп алып жүрген жүзіне мәс болады, сонымен мақтанады. Былай қарайтын болсақ, мысалы, бір студент бар, полностью тақырыпты оқып келген, оған кез келген жеріне сұрақ қойсын жауап бере алады. Ол студент үндемей отырады. Ал бір студент бар, тек қана басын жақсылап қарап алады да, айтып береді, и все. 100 алады, ана жақта біреу қаталады, сосын бар. Ойлаңыздаршы, басын бәрі оқиды ғой сабақты. Кез келген студент сабақты оқыған кезде басын бірінші оқиды. Басына кез келген студент дайын. Бірақ та кім бірінші шығады, сол жоғары баға алады. Ал енді ойлаңыздаршы, сен сол студент группада отырсың, сен басын айта алмай қалдың. Саған бір ортасынан бір қиын жерден сұрақ келді. Мысалы, айтады саған дифдиагностика или патогенезін айтып бер дұрыстап, или жаңағы асқынуларын айтып бер дейді саған. Сен басынан өтіп кеттің жаңағы. Аурудың определениесін айт дейді, басында білесіздер. Ал ана жерде сен уже қиын жағына кетіп қалдың. Сен айтуға қиналып жатсың, айтып жатсың да қиналып жатсың. Бірақ басындағы студент сияқты тақылдап айта алмай жатсың сабақты. Екеуіңіз де бірдей оқыдыңыздар онда. Сонда ана студент 100 алды, сен 70 алдың.
әділеттілік па, әділетсіздік па? Еще ана жаңа бірінші тақылдап айтқан студент жоғары баға алғанына өзінше болып жүреді, мен күшті оқимын, мен по вышкамда жүреді. Жеме некегінде экзаменде отырып, бір адам ұстап отырып, кез келген жерден сұрақ қойса, ана адам қадалады. Бағасын бәрі кетіп кетеді, сөйтіп апайының да абыройын төгеді экзаменатордың алдында, өзінің де абыройын төгеді. Түсіндіргім келген достар. Мынандай бір студенттер бар, риза боламын ше, үндемейді. Бірақ апай кез келген жерден сұраған кезде айтып бере алады. Не? Бұл өзі үшін оқыған адамның бір көрінісі. Көрдіңіздер ме достар? Егер де біз сөйтіп мынандай хитріс жолмен таңдап, жоғары балл алып жүрсек, жеме некегенде, осы сөз көп айтады негізі, басталады ертең. Бірінші курсты бітіресің, жақсы, анатомияны сөйтіп оқып кеттің. Екінші курс басталды. Деп, жақсы, физиология, биохимия, одан да өтіп кетерсің, өйтіп бүйтіп, басын айтып беріп. Келесі өрен үшінші курс, патофиз, фармакология. Уже тағы басталады. Топографический анатомия басталады. Ол жақта саған кім түсетін белгісіз. Барасында қадаласың ғой, кезінде анатомияны дұрыс емес оқып кеттің, физиологияны өйтіп бүйтіп оқып кеттің, биохимияны оқып кеттің, бүйтіп бағаларын алып алдың, экзаменнен өтіп кеттің. Патофиз сенің түбіңді шығарады. Қандай екенін көрсетеді. Патофиз көрсетпесе, фармакология көрсетеді. Топчик көрсетеді, ол көрсетпесе. Жақсы, үшінші курстан да бірдеңе қылып өтіп кетуге болады. Преподаватель оңай болады, оқытушы оңай. Бірақ төртінші курста реально түсінесің. Мен дым оқымаған екенмін ғой деп. Потому что төртінші курс ол клиника, терапия деген сабақ басталады. Сол кезде сен кімнің қалай оқығанын көрінеді. И әділеттілік сол жерде көрсетеді. Төртінші курстан да бірдеңе қылып өтіп кететін де бар. Бесінші курстан да өтіп кетеді. Но күндердің күні келеді, өнер бітіресің, сөйтіп өмірде пациенттер кездестірген кезде қызықтың көкесі сөз басталады. Сен бәрібірде ана оқылу керек сабақты дұрыс оқымағаннан кейін сен бәрібір оның ақысын аласың да, сен бәрібір сол кезде сен ақысын бермегенмен саған өмірде өз шапалағымен ақысын береді озады. Түсінікті ма? Енді қараңыз, манағы мысалға алайық. Баға үшін оқу, тек қана баға үшін апай сұрап жатқан кезде сен подряд білесің, қай жерінен сұрайтын, сен дәл сол жерін кітаптан қарап отырасың да, мен айтып берейінші деп тұрып айтып бере саласың, мысалы. Бұл баға үшін оқу. Дәл манағы Яндексте істейтіндер, бұл мен оларды кемсітіп жатқан жоқпын. Просто бізде көбісі ақша табу үшін Яндекске кіріп алады. Басқа мамандықтар үйренбейді, мен соған бір кішкене ызаланамын ше, бұл қоғамның сол бір әрекетіне. Баға да дәл сондай да универде. Еще сөйтіп жаңағындай жолдармен тапқан бағасына жыртылады группаның өзінше. Прям мақтанады кәдімгі. Ладно деп қоя саласың, еще. Сен бағаң қанша деп сен кемсітуі де мүмкін адамдар. Айтқым келгені достар, таксисттің мысалымен манағы сол адамның жаңағы өйтіп сабақтан өтіп жүрген адамның мысалы бірдей. Ешқандай разница жоқ. Енді ары қарай біз не істейміз? Өзің үшін қалай сабақ оқимыз? Мен былай айтамын. Бізде студенттер арасында ең үлкен бір проблема бұл өзін өзгемен салыстыру. Жаңағы өзін басқарылымын салыстырып жүреді. Мә анау 100 алып жатыр екен, анаған 80 қойыпты апай, анаған 100 қойыпты, маған неге ол вроде аз айтты ғой. Осындай бір тақырыптар бар, актуальный студенттер арасында. Сөйтіп ренжіп отырады апайдың қойған бағасына. Сол қараңыздар. Апай ол индивидуальный, ол оның көзқарасы басқаша. Сенің группаласыңа деген көзқарасынан, оның сенің группаңа деген көзқарасы басқаша. И ол оценканы қалай қою екенін өзі біледі. Дұрыс па? Сен оған әсер ете алмайсың. Әсер етесің өзіңді көрсету арқылы, но бірақ оның взглядына әсер ете алмайсың. Енді қараңыздар. Мен бұндай лайфхак қолдандым да, мен де бұл периодты өткен адаммын ғой, бірақ ертерек түсініп, жасымыз сәл үлкендеу болған соң, мен колледжін бітіріп келген соң естілу болдым. Эмоциональный қуып кеткен жоқпын да, сәл есті болып келген соң универге мен түсіндім, сөйтіп өйтіп оқу дұрыс емес екенін түсініп қойдық. Мен өзімнен кішкентайлармен оқығасын, енді олардың переходына болса мен түсінемін оларды да. Бірақ енді дұрыс жолды біреу айтса, оны жасасаң, ертерек дұрыс жолға өткен жақсы да негізі. Қараңыздар. Мына зат бар. Біреумен өзіңді өзгемен салыстырмау үшін не істеу керек? Ешкімнен баға сұрамайсың. Бұл лайфхак. Ешкімнен баға сұрамайсың, ешкімге баға айтпайсың. Просто осы лайфхактерге қолданыңыздар. Сол кезде сен ешкімге айтпашы бағаңды. Өтірік айтып жүре бер. 100 алдым де, 50 алдым де, өтірік айтып жүре бер. Қатты қиналып жатса. Айтпа бірақ бағаңды. Или ешкімнен бағасына қызықпа. Мынау сені изоляция қылады айналаңдағылардан. Ешкім сені сұрамайды кейін уақыт өте келе. Керемет лайфхак, осыны қолданыңыздар. Ары қарай мен өзім жатақханада Оспановта тұратындар, оқитындар біледі. Новый общаганың несі бар, кітапханасы бар. Тургенада мен тұрған бір жыл.
ол жақтың да өзінің жатақханасы бар, общага, несі, кітапханасы бар. И мен не істейтінмін, мен фармакологияны, патофизиология, маңызды сабақтардың бәрін 5-ші күн жұма күні сабақ бітеді. Кеште мен өзім бытовухаларымды бітіремін, жаңағы киім жуу, комната тазалау бітіретін. Ары қарай суббота күні таңнан бастап отыратынмын сол жерде. Жатақханада менімен бірге тұрғандар оны жақсы біледі. Азаннан бастап кешке дейін сол жерде отыратынмын ше. Себебі мен өзім үшін сабақ оқитынмын. Бірақ бір таң қалғаным сол кезде кітапханада. Мен бірінші күн кітапханаға барамын, кітапханам толып тұрады ғой. Екінші күн экзамен кезінде вообще орын таппай қаласың кітапханада. Бірақ 5-ші күн просто кітапханаға кіремін ғой, ешкім жоқ. Ешкім адам баласын көрмейсің кітапханада. Себебі аптаның соңына күтіп отырады барлығы. Ал мен сабақ оқу үшін аптаның соңын күтетінмін, сабақ оқу үшін. Ал көбісі демалу үшін сабақ оқу, аптаның соңын күтетін. Енді қараңыздар, бізде өкінішке орай біздің қоғамда біз көріп келе жатқан жұмыс процесі қалай? Бізде көбісі отпускыға шығу үшін жұмыс жасайды. Ал Европа елдерін қарайтын болсақ, сапалы жұмыс жасау үшін демалады. Енді андай сұрақтың жауабын іздеудің керек жоқ та. Біз неге дамымай жатырмыз деген сұрақтың жауабы уже анық та. Осындай бізде ұстанымдар бар, осындай модельдер бар бизнес жасау, жұмыс жасау. Осыдан кейін біздің қоғам дамымайды еш уақытта. Еш уақытта да көтерілмейді, өспейді. Президент ауыса берсін, система ауыса берсін, достар. Адамның өзі дамымай, адам өз-өзін дамытпай, өзінің психологиялық тұрғыда установкаларын дұрыс ұстамай өмір сүретін болса, әлем қалай өзгерсе де адам өзгермейді. Америкада да кедей болып өмір сүріп жатқандар бар. Қанша мықты ел болса да. Кореяда да кедей болып өмір сүріп жатқандар бар. Просто установка достар. Вот мен осыны жеткізгім келді сіздерге. Өзіміз үшін тақырыпты ашып, телефонды өшіріп, TikTok, Instagram керек емес пе, өшіріп салыңыздар. YouTube'дан ашыңыздар, лекцияларды қараңыздар. Ең оңай вариант, чат GPT бар. Түсінбеген терең сұрақтан қойып алсаң болады. Қате болса Google-ға тексеріп алсаң болады. Просто жай ашып, ертеңгі аптаның тақырыбы қандай, мысалы фармакологияда ең маңызды сабақтардың бірі. Ашып қарап, препараттарды жайлап оқып, олардың жанама әсері қандай, олардың қолдануға болмайтын көрсеткіштері қандай, қалай әсер етеді. Соның барлығын сен аспай оқысаң, сен міндетті түрде жоғары баға аласың, автоматом. Достар, мен өзім Platonus деген платформаны өзім түсінбеймін әлі. Мен қазір 5-ші курс оқып жатырмын универде. Әлі мен GPA есептеу, средний есептеу мен білмеймін. Себебі мен Platonusқа кірмейтін адаммын вообще. Вроде мен стипендиядан құлаған жоқпын. Құлап қалуым керек еді ғой, егер мен баға үшін оқығанда. Мен өзім үшін оқығанда мен уверенмін да, ол зат 100% баға нормальный болады. Мен әлі күнге дейін өзімнің GPA-мді бір жылдың соңында мен бір группаластарыммен есептеп аламын. Просто үшін мен білмеймін оны есептеп. Маған қатты қызықты емес GPA ше. Мен тупо сол үшін орыс группаға ауысып кеткенмін да, маған қатты бағадан қызықтырмаған баға. Вот достар, түсіндіре алдым деп ойлаймын ойымды. Достар, қараңыздаршы, просто мен енді осы медик студенттердің, болашақ дәрігерлердің бір сапалы маман болуына өзімнің үлесімді қосу мақсатында жүрген адаммын. Менің миссияларымның бірі сол. Қазмет проекттің мақсаты сол да. Қолдан келсе болашақта сапалы мамандар көбейсе екен деген бір мақсатта жұмыс жасаймыз. Айтқым келгені осы достар. Ертең дәрігер болсақ та, тек айлық үшін емес, тек жаңағы бонустар үшін емес, айлықта жұмысымыз беретін жоқ. Біздің мақсат құндылықта. Мақсат құндылықта болған кезде сенің айлығыңда басқасы да өседі автоматом, сенің авторитетің өседі, сенің клиенттерің көбейеді, сенің пациенттерің көбейеді, клиниканың ішінде абыройың өседі, қоғамда абыройың өседі. Ол автоматом ақша келеді оның артынан. Сенің чегің өседі, ол автоматом болатындар. Сенің мақсатың сол үшін ертең дәрігер болған кезде сол құндылықты сол жаққа беріңіз. Мен мына кісіні емдейші, құрсын қиналып жүр, емдеп тастайыншы осы кісіні. Әлі жүр ғой, қиналып мен емдей жүрейінші. Жаңағыдай әр затқа жаңағыдай жібере бермейші, жаңағыдай ақша табу үшін әртүрлі диагностика түрлеріне бағдай сатып жүретін дәрігерлер бар да. Вот кезінде баға үшін оқыған адамның системасы ғой сол. Дәрігер болғаннан сол система жалғаса береді болған. Сен өзің үшін оқысаң, сен алдына келген пациентті қинамайсың. Нақты диагноз айтасың, осыған өтесіз, болды. Бағдай деп оны қинамайсың. Көрдіңіз бе сар? Ойлашы, сен анаң сөйтіп қиналып жүрді, дәрігерлерді дұрыс дәрігер таппай. Ертең сен сондай дәрігер болсаң, сен де басқалардың бір жақындарын сөйтіп қинайсың ғой. Дұрыс па? Давайте достар. Біз қашан нормальный қоғам боламыз? Біз қашан бір
нормальный өмір сүреміз, қоғам болып мынандай деп кете беретін болсақ, біз тек қана жаңағыдай побочный эффект, ақша деп кете беретін болсақ, тек баға деп ойлай беретін болсақ, сыр болмайды олай. Давайте өзімізді алдамайықшы, өзіміз үшін оқиықшы. Болашаққа ешқандай күмәнданбаңыздар. Дәл қазір өзіңіз үшін, өзіңіздің дағдыларыңызды дамытыңыз, өзіңіздің практикалық навыктарыңызды дамытыңыз, біліміңізді дамытыңызшы. Автоматом сізде болашақта бір бай мықты маман шығады, білікті мықты маман шығады. Автоматом ақшаны уайымдамаңыз. Маған сеніңіз, Құдайға сеніңіз, жасап жатқан әрекетіңізге, біліміңізге сеніңіз. Осылай достар, бүгін мен сіздерге бөліскім келген ой. Бұл шынымен жүректен шығып жатқан сөздер. Осындай жаман андай үлкен курстардың бір қиналып жатқандарын көріп, мен түстім да, оказывается, кезінде осы қателікті жібергеннен кейін осындай нәтиже болып жатыр. Вот 7-ші курста ол кісілер физиологияны емес, патофизді емес, ол клиниканы, ем түрлерін оқып жату керек еді негізі. Ол барады да физиологияны қайтадан бастап өте түсінген жоқ. Өздеріңіздің болашақтағы уақытыңызды ұрламау үшін қазір әрекет жасаңыздар. Бұл өте маңызды. Назарыңызға рахмет. Сіздермен бірге Қазмет проекті, мен Бердібек Мұханов. Видео пайдалы болған болса, лайк, комментарий, подписка, біздің инстаграм парақшаға тіркеліп қойыңыздар. Егер енді мені бірінші рет көріп отырған болсаңыздар. Келесі видеоларда көріскенше.